Hello, children. How are you? How are you today? Today, our new theme at page 104 and 105, the water cycle. Today is a clear lesson. Қайырлы күн, балалар. Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз 104 және 105-ші беттегі CLIL сабағы, география сабағымен ұштасып өтетін сабақ. The water cycle. Су айналымы жайлы. Бұл сабақтың мақсаты біздің нау сабақта нау бастамасын заголовок дейміз, осыны жазып шығамыз сабағымыздың мақсаты. Және нау мәтінді оқып dewdrop жайлы, dew деген тамшы жайлы мәтінді оқимыз. Және мына тапсырманы бірге орындаймыз. Осы біздің сабағымыздың мақсаты екен. Ал кәнеке мәтінді бірге оқиық, аударайық. Water goes round in a circle between the sea, air and the ground. It has no beginning and no end. Су айналады жер шарын дейді, теңіз арқылы, ауа арқылы және жер арқылы. Оның бастамасы және аяғы жоқ дейді. Осыны жазып аламыз. Мәтінді қазір бірге оқимыз және астындағы тапсырманы бірге орындаймыз. My name is Dewdrop. Let me tell you about my amazing journey дейді. Нау тамшы Дрю, ол өзінің саяхаты жайлы айт бермекші екене. Менің атым Dewdrop. Маған өзімнің керемет саяхатым жайлы әңгімелеп берейін дейді. One day I was in the ocean. The sun was hot. I was hot too. Бір күні мен теңізде едім дейді. Күн өте ыстық болды. Сонымен менде ыстықтадым дейді. Мына стрелка бойынша мәтінді оқимыз. I traveled up to the sky as water vapor. I evaporated. I joined some other drops to the form a cloud. Мен жоғарға саяхат аспанға қарай жасадым дейді. Water vapor дегеніміз су буы күйінде. Мен буландым және басқа тамшыларға бұл түзу үшін қосылдым дейді. Then the wind started to blow the cloud to the mountains. I was cooled. I started to condense. I turned back into a drop of water. Кейін жел басталып, мені тауға қарай үрледі дейді. I was cooled. Маған суық болды дейді. Мен жаурадым. Мен конденсацияға түсе бастадым. Мен қайтадан су тамшысына айналдым дейді. The cloud was heavy. All the drops of water started falling down into the river. This is called precipitation. Бұлт өте ауыр бола бастады дейді. Сонымен барлық тамшылар су күйінде астыға өзенге түсе бастады. Бұның атауы precipitation дегеніміз атмосфералық жауын шашын екен. Then the river carried us back to the ocean. That was a great journey through the water cycle. I'm ready to do it again. Кейін өзен бізді дейді қайтадан өзен теңізге бізді қайтадан құйды дейді. Бұл өте керемет саяхат етін дейді су айналымы арқылы. Мен оны қайтадан жасауға дайынмын дейді. Бұл су айналымы екен. Бірінші су жоғарыға көтеріледі. Бұлт түзіледі, бұлттан қайтадан суға айналып атмосфералық жауын шашын күйінде
өзенге, көлдерге түседі екен, олар қайтадан қосылып, бұл айналым әрдайым жүзеге асып отырады екен. Ал енді астында тапсырманы орындаймыз. When the sun shines on the sea, warm air rises and forms water vapor. This is called. Мына жерде мысалға сөйлем берілген. Осы сөйлемді қазір бірге аударамыз. Және сөздік сөздерден бұл қай сөз екенін, мағынасына қарай қандай сөз екенін, қалай аталатындығын сәйкестендіріп, мысалы, бір A немесе бір B, C ма деп жазуымыз керек екен. When the sun shines on the sea, күн қатты болған кезде, дейді, теңіздерде, warm air rises, жылы ауа көтеріледі, дейді. Су буы күйінде, дейді. This is called, бұның аты қалай болады? Су буы болады, е? Бұның аты condensation. Бұның аты булану болады, е? Булану. Evaporation. Судың жоғарыға көтерілуі, ол булану екен, испарение екен. The water vapor in the air changes into small drops of water. This is called. Су буы ауада, дейді. Қайтадан кішкентай тамшы суына айналады, дейді. Бұның атауы конденсация, condensation болады екен. Екі A деп жазамыз. Үшінші. The small drops of water come together and form clouds. This is called. Кішкентай тамшылар су күйінде бірігіп, бұл түзеді, дейді. Бұның аты мына жерден табамыз. Cloud formation немесе precipitation, не қайсы екенін таңдаймыз. When the clouds are big and heavy, бұлттар өте үлкен және ауыр болған кезде, the drops of water fall as rain of snow. This is called. Тамшылар су күйінде астына түседі, дейді. Бұның аты атмосфералық жауын шашын, не болады? Precipitation болады. Атмосфералық жауын шашын дегеніміз precipitation. Ал сулардың бірге бұлт болып қосылуы, ол cloud formation екен. 3D болады екен. Осылай тапсырманы орындаймыз. Дәптерлеріне бүгінгі күнді жазып, басындағы сөздің мәтіннің басындағы заголовок бар ғой, the water goes round in a circle деген, соны жазып аламыз. Сөйтеміз де, мынау мәтіннің астында бір A ма, екі C ма, соны жазамыз. Сөздік сөздердің ағылшыншасын және қазақшасын жазамыз. Cloud formation, бұлттардың пайда болуы. Конденс, қойылту, конденсация. Evaporation, булану. Precipitation, атмосфералық жауын шашын. Water vapor, су буы. Тапсырмалар түсінікті деп ойлаймын. Сөздік сөздерді жаттаймыз. Және мына тапсырманы жазбаша орындап, кешкі сағат 7-ге дейін жібереміз. The lesson is over. Goodbye.